Барлықтарыңызға сәлем. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Сіздерге қызылшадан оңай салат жасау түрін ұсынатын боламын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Денсаулыққа өте пайдалы әрі оңай жасалатын салаттың түрі. Алдымен піскен қызылшаны үккіштен өткізіп аламыз және алманы кубиктап ұсақтап тураймыз. Және 3-4 дана жаңғақты ұсақтап аламыз. Қызылша мен жаңғақты бірге араластырып, бетіне үгітілген жаңғақты себеміз. Дәміне қарай тұз немесе майонез араластыруға болады. Астарыңыз дәмді болсын. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.